30 тамыз жұмаға арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Ертең Петропавлда күн күркіреп жаңбыр жаууы мүмкін. Күндіз 15, түнде 11 градус жылы. Көкшетауда да жаңбыр жаууы ықтимал. Термометр бағаны күндіз 15, түнде 12 градус жылыны көрсетеді. Қостанайда ауа температурасы күндіз 13, түнде 10 градус нөлден жоғары. Павлодарда күндіз 24, түнде 18 градус жылы. Қарағандыда күн жауын шашынды, сынап бағанасы күндіз 20, түнде 15 градус нөлден жоғары. Жезқазғанда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 19, түнде 13 градус жылы. Польшаның батысында қатты жел тұрғын үйлердің шатырын жұлып, бірнеше әлеуметтік нысанды қиратты. Островина елді мекенінде дүлейді ауылдан ағаштар көліктердің үстіне құлап, үш адам ауыр жарақат алған. Көшелерді көліктің ұсақ бөлшектері мен бөренелерден тазарту үшін коммуналдық қызметкерлерге өрт сөндірушілер көмекке келді. Өз елімізге оралайық. Ертең Өскеменде көшпелі бұлт шығады. Термометр бағаны күндіз плюс 29, түнде плюс 20 градусты көрсетеді. Семейде күн ашық, күндіз 32 градус ыстық, түнде 19 градус жылы. Оралда да күн ашық, ауа температурасы күндіз 17, түнде 8 градус нөлден жоғары. Атырауда көшпелі бұлт шығады, күндіз 21, түнде 12 градус жылы. Ақтөбеде синоптиктердің болжамы бойынша жаңбыр жауады. Термометр бағаны күндіз 13, түнде 9 градус жылыны көрсетеді. Ақтауда керісінше күн ашық, күндіз 22, түнде 16 градус жылы. Таразда да күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 28, түнде плюс 20 градусты көрсетеді. Түркістанда күндіз 26, түнде 17 градус жылы. Қызылордада ауа температурасы күндіз 23, түнде 16 градус нөлден жоғары. Талдықорғанда жаңбыр жауы мүмкін, күндіз 29, түнде 21 градус жылы. Шымкент күн ашық, күндіз плюс 28, түнде плюс 17. Алматыда да күн ашық, күндіз 28, түнде 20 градус жылы. Нұрсұлтанда күн күркіреп жаңбыр жауы ықтимал. Термометр бағаны күндіз 19, түнде 13 градус нөлден жоғары. Назарларыңызға рахмет. Ұлттық арна қосулы болсын.